Тараз қаласының 2 ауданына, Тараз қаласының орталығына Әулие-Ата атауын, Тараз қаласының жоғары жақ 2 ауданына Жібек жолы атауын сіздердің ұсыныстық нелерін қарауларыңызға ұсынып отырмыз. Ең бірінші тарихын түсініп алу өркениеттің ең үлкені. Тарихымен мақтану. Тарихын білмеген адам мақтана алмайды. Тарихын білмеген адам мемлекетін дұрыстап басқара да алмайды, керек болса, қаласын дұрыстап басқара да алмайды. Бүгін 12-сінде осылай болды деп. Енді ойлаймын, біздің сіздер бата берсеңіздер, арттағы ұрпақ осының бәрін дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Осы 2 атау өзінің орнын алды ғой деп ойлаймын. Қаламыздың өсуіне оған себептер көп. Ол мені не дегенін айтамын, мысалы біздің туу жағынан туу көрсеткіші де өсіп жатыр. Балаларымыздың есі көбейіп жатыр. Бірінші классқа баратын балаларымыз саны көбейіп жатыр. Мектебіміз жетіп жатыр, өздеріңіз көріп отырсыздар қазір. Ол енді дұрыс қарқын, сол себептен бұл керемет бір жаңа бір тарихқа бір жол ашатын бір кезең бір болады деп ойлаймын.